Өнімдерді қайта өңдеу бағытында жұмыс істейтін кооперативтер озып технологиялармен жабдықталуы қажет. Бұл туралы Шығыс Қазақстандық ауыл тұрғындарымен кездесу кезінде парламент мәжілісінің депутаттары айтты. Ол үшін жергілікті жоғарғы оқу орындары базасында тәжірибелік алаңдар құрылады. Осылайша ауыл шаруашылығы саласында еңбек етіп жүрген азаматтарға тың жобалармен танысып, үздіктерін өз істерінде жүзеге асыруға жол ашылмақ. Бұған қол жеткізудің бір ғана жолы бар. Ол отандық агро кешендерге заманауи құрылғыларды енгізу. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы ғылымдарын дамыту арқылы ғалымдарымыздың озық жаңалықтарын агро өнеркәсіп кешендерінде жүзеге асыруға жағдай жасау.